Италияның сот жүйесі жұмысын тоқтатты. Себебі бірінші деңгейлі судьялар жаппай ереуілге шықты. Үш аптаға созылған қақтығыс шарасы барысында 400 мыңнан аса процесс өтпей қалды. Ал ереуіл аяқталғанға дейін қаралмаған істердің саны 1,5 миллионға дейін жетуі мүмкін. Судьялардың бұлайша қарсылық танытуына әділет министрлігінің жаңадан енгізілген сот реформасы себеп болып отыр. Жаңа жүйе бойынша оларға қосымша міндеттер жүктеліп, жалақылары қысқартылады. Бүгінде бұл санаттағы судьялар елдегі азаматтық және қылмыстық дауларды шешуге жауап береді. Ереуілге шыққан мыңдаған адам реформаны қайта қарап, лайықты жалақы төлеуді талап етіп отыр. Бұл реформаның салдары халыққа да әсер етеді. Біз бүгінде сот істерінің 50%-ын қараймыз, және ол істің бір жыл ішінде аяқталатынына кепілдік бере аламыз. Ал жаңа реформа бойынша істің 80% енді бізге артылмақшы. Бірақ жалақының аздығы соншалық судьяларға отбасын асырау үшін екінші жұмыс іздестіру керек. Мұндай жағдайда сот процесі ұзаққа созылып кетуі мүмкін. Әділдік іздеген азаматтар сот шешімін 10 немесе 20 жылға дейін күтуі керек болады.